Патшаның қызы неге бақытсыз әңгімесі. Ертеде патшаның екі қызы болыпты. Патша екі қызын да жақсы көріп, қолынан келгенше оларды жақсы тәрбиелеуге тырысыпты. Дегенмен де екі қыз өсе келе мінездері өзгере бастапты. Bir күні білімді бір адам патшаға қонаққа келіпті. Патшаның көңілсіз түрін көріп, себебін сұрапты. Патша былай деген екен: сұрама, күлмейтін бір қызым бар, не болған ешкім білмейді. Патшам, рұқсат етсең сарайыңызға қонақ болайын. Мүмкін қызыңыздың қайғысының себебін табармын, дейді жолаушы. Патша қуана рұқсат етіпті. Сол күннен бастап саяхатшы екі қызды патша рұқсатымен жастығын аңдай бастапты. Қараса екеуі түнде жатар алдында жастықтарының астынан бір дәптер шығарып, бір нәрселер жазып, таңертең жазғандарын оқып, орындарынан тұрады екен. Саяхатшы бір күні қыздар ұйықтағаннан кейін дәптерлерін алып оқыса, кіші қыз жақсылықтарды, ал үлкен қыз тек болмашы әділетсіздіктерді жазыпты. Ертеңінде саяхатшы кіші қыздан рұқсат сұрап, оның дәптерін үлкен қыздың жастығының астына қояды. Таң атысымен патшаның үлкен қызы жастық астынан дәптерді алып оқыпты. Сарайдағылар екеуіне де бірдей қарағандықтан ол дәптерде жазылғандарды жатырқамапты. Ол жасалған жақсылықтар есіне түсісімен жүзі жадырап, қуанғаннан ән сала бастапты. Патша үлкен қызының қуанғанын көріп, өз құлағы мен көзіне өзі сенбепті. Бірден саяхатшыны шақырып, мұның себебін сұрапты. Саяхатшы былай деген екен: патшам, өмір айна сияқты. Оның жақсы жақтарын ойласақ, бізге әдемі көрінер. Сіздің үлкен қызыңыз өмірінің жаман жақтарын ойлаған үшін өзін бақытсыз сезінген. Патша үлкен қызын шақырып, оған енді дәптеріне тек жақсылықтарды ғана жазуға кеңес беріпті. Сол күннен бастап патшаның екі қызы да шат-шадыман бақытты өмір сүріпті. Назарларыңызға рахмет. Лайк қойып, комментарий жазып, подписка жасауды ұмытпаңыздар.